Бүгіннен бастап қашаған кен орнында мұнай өндіру тоқтады. Бұл үзіліс 45 күнге созылады. Жоба операторының айтуынша, бұл жоспарланған шара, яғни бірнеше жылда бір рет теңіз бен құрлықтағы күрлі жұмысты тоқтатып, жөндеу жұмыстарын жүргізу өндірістік қажеттілік. Бұған дейін кен орнында жөндеу жұмыстары 2019 жылы жүргізілген болатын. Келесісі 2026 жылға жоспарланып отыр. Қашаған Каспий теңізінің қазақстандық бөлігінде мұнай өндіретін алғашқы әрі ең ірі кен орны. Мұндағы мұнай қоры шамамен 9-13 миллиард баррель деп болжанған. Қашағанда коммерциялық мұнай өндіру 2016 жылы күзде басталды. Операторы NCOC консорциумы. Оның акционерлері Shell, Total, Exxon Mobil, CNPC секілді компаниялар. Қашаған кен орны жылына 16 миллион тонна мұнай беріп отыр. Демек, егер 45 күнге завод тоқтатылса, жылына 2 миллион тонна мұнай өндірілмейді. Бұл енді тікелей компанияға және бюджетке түсіп отқан салыққа әсер етеді. Бірақ бір жағынан қашаған кейін орны өнімді бөлу келісім шарты бойынша жұмыс істегендіктен бюджетке түсіп отқан салығы өте төмен деңгейде. Бюджет, экономика қатты қиналмайды. Мамыр айы бойы тұрақтылығымен қуантып келген теңге бүгін түс ауа 10 теңгеге әлсіреді. Осылайша теңгенің ертеңге ұлттық банк бекіткен ресми курсы 424 теңге 62 тиын. Ұлттық валютаның бір күнде бірден 10 теңгеге әлсіреуі қашаған кен орнында мұнай өндірудің тоқтауымен байланысты ма? Себебі соңғы валюта интервенциясын ұлттық банк бұрынғыдай ұлттық қордың қаржысының емес мұнайдан түскен табыстың есебінен жүргізгенін хабарлаған еді. Сонымен мамандардың болжамағандай. Менің ойымша ол тек қана спекуляция дейміз бе, саяси әңгіме. Жалпы мынау қашаған кен орнын консорциумы, яғни ол NCOC компаниясы осындай жөндеу, күрделі жөндеу жұмыстарын алдын ала ескертіп отыр. Сондықтан айтуға мынандай осы жағдайға байланысты ұлттық банк осындай валюталық интервенция жасап отыр деп айтуға болмайды менің ойымша. Себебі оған біріншіден айтып кеттім, ол алдын ала айтылған мәселе, мынау жоспарлаған жөндеу жұмыстары. Ол жөндеу жұмыстары неге жүргізіліп жатыр? Қашағанның жалпы мұнайы, яғни ол Каспий теңізінде мұнайы өте қауіпті және де ана орысша айтқанда высокосернистый.